Ол мейірімділік пен сенімді серік еткен ару, өмірді қайырымдылық құтқаратына сенеді. Егер сіз соңғы 7 жылдан бері қала, облыс көлеміндегі балалар үйінің тәрбиеленушілері, мүмкіндігі шектеулі балалар, қарттар үйінің қарияларына қуаныш сыйлаған іс-шара жайлы естіген болсаңыз, оның басы қасында жүрген бүгінгі біздің кейіпкеріміз Ботагөз Ізтілеу. Ботагөз облысымыздағы бірегей және белсенді бізбен бірге қайырымдылық мектебінің негізін қалаушы. Ол тағы бірі игі істің себепшісі болды. Балалар үйінің 50 баласын Астанаға 2 күндік саяхатқа алып барды. Ботагөз Ізтілеу 24 жаста, соған қарамастан талай игі істерді тындырып, толағай жетістіктерге жетіп үлгерген. Ол өңіріміздегі белсенді жас, әрі белсенді ерікті жастардың басын қосқан ару. Ол бізбен бірге деп аталатын еріктілер мектебінің негізін қалаушы, әрі бүгінде жетекшісі. Үнемі күліп, айналасына мейірімділігімен есте қалатын бойжеткеннің өмірін күрт өзгертіп, қайырымдылыққа бет бұруға себеп болған бір оқиға бар. Оқиға болатын бұдан бұрын 2011 жылы мамыр айында мен жол апатына түскен болатын. Сол кездерде денсаулығыма кері әсер еткен дүниелер болды. 2011 жылдың мамыр айында мектепті енді бітіріп, тестілеуге дайындалып жүрген Ботагөз әпкесімен жездесіне қосылып ауылына жол тартады. Бірақ тағдырдың тауқыметімен мінген көліктері жол апатына ұшырап, жездесі оқиға орнында көз жұмады, ал Ботагөз бен әпкесі ауруханаға жеткізіледі. Қатты соққының салдарынан көліктің терезесіне сыртқа шығып кеткен кейіпкеріміздің жарақаты тым ауыр еді. Нәтижесінде бірнеше күн бойы өліммен арпалысып, ақыры есін жияды. Жағдайы қалыпқа түскенімен ол мүгедектер арбасына таңылды. Жігерлі қыз берілген жоқ. Ауруынан айығып аяққа тұрғанда тағы бір қайғылы оқиғаны бастан кешірді. Ботагөз абайсызда екінші қабаттан құлап кетіп, ауыр жарақат алады. Осылайша тағы да мүгедектер арбасына отырады. Өзім ауылым Түлкібас ауданынан боламын. Түлкібас ауданына өзім ауылыма сенбі, жексенбі кездері бара алмайтын болдым. Себебі денсаулығыма кері әсер ететін болды. Жол көтере алмайтын себептен. Енді ауылдағы қыз қалада іш пісіп, не істерін білмей, суббота воскресенье күні өзім үйім жанында балалар үйі болатын. Қасымда құрбым бар еді, Мадина деген есімді қыз. Сол екеуміз бірге балалар үйіне барып, сенбі жексенбі күні ойнап доп алып, компьютерімізді алып ойнап қайтатынбыз. Содан басталған болатын. Сол сәттен бастап ол адамдарға мейіріммен қарауға, қайырымдылы болуға бел буды. Болашаққа деген үмітімен үздіксіз жаттығулар оны ақыры аяққа тұрғызды. Ботагөз бүгінгі қоғамда қайырымды жандардың көп екеніне көзі жеткен, оған қуанады да. Еріктілік жай ғана мен үшін басында хобби болып басталған едім. Қазір енді жұмыс майын алды. Не себептен? Өйткені көп адамдармен араласа бастадым. Сана ой өріс өсе бастады. Көп кісілермен кездесіп, сұхбаттасып, дегенде үлкен кісілерден үлгі алып, не деген керемет кісілермен танысып, сол кісілердің өмірлік жолын естіп, мен бұндай жалғыз емес екенмін. Мен сияқты жалпы үлкен тұлғалардың бәрі кішкентай кезінен өзі бір қоғамдық жұмыста белсенді болып, сөйтіп өскенін байқадым. Маған соны ұнайтынын түсіндім. Жалпы жаным өзім осы дүниеге жақын болғанымен басқа жаққа бет бұрып кете алмадым. Өмірдің түрлі тосын сыйларына төтеп беріп, қиындықтарға сынбай тік тұрып келе жатқан Ботагөз үнемі қозғалыста, ізденісте. Таң атқаннан кеш батқанша түрлі шаралардың басы қасында жүретіне жас толқын куә. Десе де пенделікке салынып, жалқаулық бойын бойлайтын кездері болатынын да жасырмады. Бірақ ол кезде ниеттенген дүниелер орындала берсе, жақсы кісілерді көре берген сайын, не үшін мен істемейін деп ойланасың. Мен білем, бір нәрсе кей кездерде болып қалады, жалқаулық болып қалады, тұра алмай қаласың. Осы бүгін ұйықтай салсам екен деген бір ниет болып қалады иманда. Бірақ сөз беріп қойғансың да сол кісілерге, мен барам деп қойғансың, сағат 10-да болам дегенсің, болмаса 11-де болам дегенсің. Сол кездерде ойланасың, так, жауапкершілік деген қайда, Ботагөз, тұр, бар дейсің. Сөйтіп сол кезде еркелігіңді ұмытасың, жалқаулығыңды ұмытасың, тұрасың, барасың. Барған соң сол жерде сен результат көресің, қуанышты көресің, алғысты естисің. Сол дүние келесі шараға тұрып, белсенді қатысуға септігін береді. Былай айтқан кезде тоқталмайтын дүниеде
басында сөз бересің, сөзіңде тұрып бересің, сөзіңде тұрып бергенсің, қуанышты көресің, қуанышты көргеннен келесі дүниені істегің келеді. Келесі дүниеге қайтып келсең, дәл сондай жағдай болады. И сонымен сол қайталана береді, содан күш жігер содан келеді. Ботагөз Ислеу тағы бір ерекше жобасымен елді сүйсіндірді. Ол жуырда ғана облысымыздағы балалар үйінің 50 тәрбиеленушісін, елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы, туған жер бағдарламасы аясында Астанаға 2 күндік сапарға алып барды. Тағдыр тауқыметін арқалаған балалар елордамыздың тарихи мәдени орындарымен танысты. Арасында көбі Астананы алғаш көруі, сондықтан болар қуаныштарында шек болған жоқ. Жалпы балалардың қуанышында шек жоқ. Осындай керемет экскурсияны ұйымдастырып, біздің көңілімізге қуаныш, бақыт сыйлаған Түркістан облыстық отбасы балалар және жастар істері жөніндегі басқармасына шексіз алғысымызды білдіреміз. Әрдайым осындай мейірімді жанашыр жандар барда біз бақыттымыз. Осындай жақсы да игі істер көбінен бола берсін. 51-де жаны жаралы балаларды сапарға алып шығу оңайға түспеді дейді Ботагөз, бірақ балалардың балдай тілімен айтқан алғыстары шаршауды бір сәтте ұмыттырып жіберді дейді бойжеткен. Шараны ұйымдастыру барысында өте қатты шаршадым. Жауапкершілік бойынша айтып өттім, соның бәрін жүгін алып, өзім ұжыммен бірге алып кету оңай болмады. Бірақ шаршаудың бәрі, білесіз бе, қай кезде қайтады. Енді ол балдарда бәрінде желіде отырады. Телефон арқылы, СМС арқылы үлкен алғысын білдірген кезде шаршауын қайда кеткенін білмейсің. Болмаса вокзалда өзін интервью берем деп талпынып тұрған жастарды көріп, и сол жастардың интервью беріп атқанын көрген кезде де шаршауын қайда кеткенін білмейсің. Себебі ол кісілер риза. Өзін барынша ризашылығын білдіруге тырысты. Не деген суреттер жіберіп атыр. Әлі де маған күніге бір СМС келіп тұрады. Әпшем қалайсыз деп. Мен ол бұл жобада тек қана бір тәжірибе ғана алмадым. Мен бұл жерде бір кішігірім өзім кішкентай бауырларым таптым. Себебі бірнеше жас өзін мен әпше деп атады. Әпше ғана емес, әпшем деп атап өтті. Ботагөз жастардың жанашыры, жастар саясатындағы кез келген бағдарламаны жете түсініп, оның дұрыс жүзеге асуына атсалысатын жетекші. Ол көшбасшы болудың құпиясымен бөлісті. Еріктілік жастарға, қазіргі жастарға тәжірибе сыйлайды, көзін ашады. Жаңа жағдаймен таныса отырып, жаңа шешім жолдарыңыз дейді. Әрбір іс-шараға барған кезде жастар оны ұйымдастырады. Ұйымдастырған кезде әр кісілермен кездеседі. Жағдайды, кейбір жағдайлар болады, шешілмейтін кездер болады. Сол кезде сол мәселелерді шешіп шыңдалады. Сонымен арғары көшбасшы болады. Ботагөз Ислеу өмірдің мәні бастық болуда емес деп есептейді, және мұны әрбір жастың түсінгенін қалайды. Кез келген жасқа, кез келген адамға тілейтінім жүрегінде имандылық пен мейірімділік болсын. Қандай қызмет атқарсақ та жүректің тазалығы кетпесін. Жастарымызға көшбасшы болудан шаршамасын. Көшбасшы болмаса да өзінің атқарып жатқан жұмысын таза істесін. Өмірдің мәні бастық болуда емес мүлдем. Өмірдің мәні өзіңнің жүрген ортаңда пайда тигізу. Әрбір жас өзінің ортасына пайда тигізсе, ол еліміздің өскеніміз. Жастар мықты болсын, жастар шаршамасын, жастар тек қана алға жүре берсін. Ерекше тағдырымен, ерекше еңбегімен танылған Ботагөздің алға қойған жоспарлары нақты, мақсаты айқын. Ендеше жауапкершіліктің жүгін арқалаған аруға әрқашан сәттілік серік болып, қайырымды істері көп болғай.